Сапура Мәтен қызы. Ел намысын қорғау жолында атқа мінген қазақтың атаңызға айналған батыр қызы. Ақтөбе өңіріндегі Қобда өзені жағасында дүниеге келген. 1773-1774 жылдары болған Пугачев бастаған шаруалар көтерілісіне белсене қатысып, патша үкіметінің отарлау саясатына қарсы шыққан. Орыс отаршыларына қарсы қалың елді көтеру арманына айналған Сапура тосын қимыл әрекетке бел буады. Ол өзінің пірі Көктемір атынан бас көтереді. Дегенмен де Көктемір көтерілісі 1775 жылдың күзінен 1776 жылдың көктеміне дейін жалғасқаны анық. Сол тұста қазақ даласына Сапура Мәтен қызы туралы аңыздар тараған еді. Аңыздарда оны халық көзге көрінбейтін жан, ордада тұрады деп есептеген, адамша сөйлейді. Ордадан шығып 2-3 тәулік бойы жоқ болып кетеді екен, бірақ оның қайда кететінін ешкім де білмейді. Ал ордада жүрген кезінде оның өзін айналасындағылардың бірі де көре алмаған, түрі қорқынышты, күші жойқын, көзге көрінбейтін қасиетті әзәзіл Көктемір деп атады. Көктемірдің басы адамдікі, мүйіздері өгіздікіндей, арқасы темірден екендей, бірақ ол етпен, сүйектен жаралған адам болады. Пугачев көтерілісінен әбден қорқып қалған патша әкімшілігі Көктемір жайлы аңыздарға бірден назар аударды. Қазақ даласына татар саудагерлерінің кейпіндегі тыңшыларды жібереді. 2000-дай киіз үйден тұратын әлгі ауыл Қобда өзені бойында орналасқан еді. Ауылға жақындағанда саудагерлер адамның дауысына ұқсайтын, біресе ұқсамайтын бір түрлі дыбыстарды естиді. Көрінбейтін жанның ауылы аулақта тұрды. Үй үстінде жарты айы бар мешітке ұқсады. Ауылға келгенде татарларға діни жоралғыны орындатты. Құдірет иесінің қазынасы салынған делінген сандықты сүйгізді. Олар көзге көрінбейтін адамның сеніміне кіру үшін өздерінің бағалы тастарын қалдырып кетті. Жолаушыларды ет асып жатқан келіншек күтіп алды. Саудагерлер жас келіншек арқылы көзге көрінбейтін адам қонақтардың бүркіншек атпен келгенін білгендігін, оларды қауіп пен қатер күтіп тұрғандығын ескерткенін естиді. Саудагерлер кіріп сыйлықтарын қалдырады. Олар киіз үйден шыққан соң іште күркіреген жойқын дауыс болады. Саудагерлер ерекше дауысты естиді, бірақ ештеңе түсінбейді. Пышақ шықыры естіледі. Бұл Көктемірдің арқасындағы темірдің дыбысы деседі. Саудагерлер қорыққаннан бар ақшасын беріп, жандарын қалдыруды сұрап, дереу қарасын батырады. Бір қызығы, ел ішіне жансыздарын жіберіп алынған нақты деректер Ресей сыртқы істер министрлігінің архивінде сақталыпты. Өлкетанушы Нұрлыбек Қалауов Ойыл ауданы Амангелді ауылының қарттары Есмұханов Оразғали, Меңдіғалиев Төрехан, Көтібаров Меңдіғалиден 1983 жылы Көктемір туралы аталарынан жеткен әңгімелерді жазып алған. Қарттардың айтуынша, жұрттан саяқ жүретін жас Сапураны ел пірі бөрі, темір қыз, шу асаудың перісі атандырған. Бұл көтерілістен бұрынғы жағдай болса керек. Шу асаудың перісі дегеннің мәнісі апамыздың орақ және жарақ жылқыны тай күнінде танитын ерекше қасиеті бар екен. Орақ күнделікті шаруаға мінетін жайтығыр ат болса, жарақ сезімтал, өте төзімді, қажырлы, жауға шапқанда мінетін тұлпар. Қаншалықты асау жылқы болса да, Сапура жақындаған кезде аяқтары дірілдеп, жуасып қалғанда батыр жалы мен шоқтығынан тартып тұрып, жадағай мініп кете береді екен. Ал пірі бөрі дегенді қасқырды жалаңаш қолмен ұстайтын қайратына бола айтқан. Ол заманда да малға қасқыр шауып маза бермейді ғой. Содан қасқыр аулауға шыққанда, абадан көк жалдар далаға безіп кеткенде, жандары қысылған ұрғашылар апанға қашып тығылады. Сапура апандағы қасқырды тірідей жалаңаш қолмен суырып алып шығады екен. Ол ұзын бойлы, ірі денелі, қарасұр қыз екен. Үнемі жалғыз саяқ жүретін болса керек. Жер жағдайын өте жақсы білген. Бір жолы мынандай айламен құтылып кеткен. Көктемір жорық қаттанып бара жатқанда ұрғашы қасқырды тірідей ұстап алып, құйрығын екі аяғының астынан өткізіп, қозғалмастай етіп тұмсығына ораған күйі бір сайдың түбіне байлап кетеді. Шабуылдап қашып келе жатқанда әлгі жыраға түседі. Соңынан жеткен қуғыншылар сай жыраны түгел қоршағанда үстіндегі шекпенін байлаулы қасқырдың үстіне жабатта құйрығын шешіп қоя береді. Қуғыншылар оны жаяу қашып бара жатыр деп ойлап, шекпен киген қасқырдың соңынан кетеді. Маған дерек берген үш кісінің айтуынша, Көктемір
қыз иығына тістері ақсиған екі қасқырдың басын байлап жүреді екен. Бұл дұшпанға айбат шегу үшін жасалған әрекет болса керек дейді Нұрлыбек Қалауов. Сапура Мәтен қызы туралы аңыз әңгімелер ел ішінде күні бүгінге дейін бар. Ол өлді дегенмен аңыздарда аман жүргендігі айтылады. Қазақтың белгілі жазушысы Әнес Сарай Республикалық Қазақстан әйелдері журналының 1997 жылғы ақпан айындағы санында жарияланған мақаласында батыр қыздың Ақтөбе облысының Қобда жерінде дүниеге келгенін айтады. Бұл деректі қадірлі қаламгер Әбіш Кекілбаевтың да мақұлданғаны мәлім. Сондай ақ танымал тарихшы Ермұқан Бекмахановтың қызы Нәйлә Бекмаханова өзінің Пугачев көтерілісіне қатысты көлемді зерттеу еңбектерінің бір тарауын «Легенда о невидимке» деп атаған. Нақ осы еңбек 1983 жылы «Көктемір туралы аңыз» деген атпен қазақшаға аударылады. Талантты ақын Ыстай Мәмбетов кезінде «Көктемір» деген поэма жазған. Жинақтаған Алмагүл Сарыбай.